Бүгін Әуезов ауданында ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай және 90 оқиғасының 35 жылдығына арналған мұзда жанған алау атты әдеби поэзиялық кеш өтті. Шараға азаттық жолында жан беріскен 90 қаһармандары қатысты. Алматы гуманитарлық экономикалық университетінің белсенді студенттері 90 оқиғасының құрбаны халық қаһарманы Қайрат Рысқұлбеков туралы ерекше қойылым көрсетті. Университетіміз жастарды әсіресе мына сол кездегі Желтоқсан көтерілісіне қатысқан батырларымызды марапаттау, солармен кездесу өткізген нәтижесінде біздер мұзда жанған алау деп аталатын поэзиялық кеш ұйымдастырып жатырмыз. Тарыңызға тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын, әр уақытта, әр істе де сәттілік бола берсін деп тілегім келеді. Ұрпаққа үлгі болып, одан арман кеңірек болса, желтоқсанды насихаттауға, әлемге танытуға үлес қосады деген ойдамыз. Тәуелсіздік жасай берсін.